негізі Құранда Алла тағала инна анзалнаху Құр'анан арабия. Біз Құранды араб тілінде түсірдік дейді. Енді араб тілінде Құранды оқудың өзіндік ережелері бар. Оған қосымша тағы да тәжвид ережелері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам арқылы бізге бекітілген. Сол үшін де жалпы әрбір мұсылман адам негізінде Құранды тәжвидімен оқуы керек. Ғұламаларымыз бұны фард айн дейді. Фард айн деген яғни әрбір мұсылманға жеке парыз болған міндет, құлшылық болып табылады. Құранда Алла тағала «Валақад яссарнал Құр'ана лиззикри фахал мин муддакир». Біз Құранды үйренуді, оқуды, жаттауды жеңілдеттік деді. Алла тағала шынайы ықыласпен кіріскен адамға Құранды үйренуді жеңілдетіп қояды. Қазір мешіттеріміздің жанында Құдайға шүкір сауат ашу курстары бар. Сол курстарда кейде көріп жатамыз, 60-қа келген аталарымыз, апаларымыз оқып жатады. Өзіміз солай пенсияға шыққаннан кейін Құранға кіріп, Құранды үйренген қанша адамдарды көрдік. Алла тағала иншалла жеңілдетеді. Ар жағында тілі келмей жатса, кішкене қиналып жатса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, оған тағы да қосымша сауап бар дейді. Енді ла юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха, Алла тағала адамға шамасынан тыс нәрсені жүктемейді дейді. Ал ар жағында енді тілі толық келмей жатса, енді бұл басқа мәселе. Сол үшін де біз жалпы кириллицамен оқуға Құранды кеңес бермейміз. Неге? Өйткені мысалы араб тілінде жалпы з әрпінің өзі бірнеше түрлі болып келеді. Мысалы ба деген әріп бар, уәлә далин дегендегі ба деген әріп бар. Одан кейін ва деген әріп бар. Одан кейін кәдімгі зәй әрпі бар. Одан кейін вә деген сақау ҙ бар. Оның барлығын мысалы кириллицамен келтірген кезде тек қана з әрпімен келтіреді. Иә, кириллица әріптері араб тіліндегі әріптердің орнын толық баса алмайды. Ал енді бастапқыда, мысалы намаз бастаған кезде фатихаға тағы да қосымша зәм сүрелер қосу керек. Сол кезде енді үйреніп алуға, кириллицамен үйренуге жалпы болады, бірақ оның өзінде де имамға барып, ұстазға барып, алдында отырып, мына жерде з жазылған, бірақ бұл жерде вә деген секілді сондай бір белгілерін қойып, сөйтіп мейлінше араб тілінде түсірілген ережесіне, тәжвидіне сай Құранға жақындатып үйренуі керек.